Баршаңызға қайырлы күн, мейлі оқырмандар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен бай болудың жолдарымен бөлісетін боламын. Көбіміз бай болғымыз келеді, көп ақша тапқымыз келеді. Алайда қалай бай болуға болатынын біле бермейміз. Қазір мен сіздерге осы бай болудың жолдары туралы айтатын боламын. Осы видеоны соңына дейін көріңіз. Сізге міндетті түрде пайдалы болатынына 100% сенемін. Байлық шақыратын, ақша шақыратын қарапайым құралдардың бірі ол қымбат дүкендер мен бұйымдар сататын дүкендерді аралау. Қалтаңызда көк тиын болмаса да, ұялмай дәл қазір сатып алатындай кейіп таныту. Яғни қымбат магазиндерге, қымбат жерлерге барып, өзіңізді қалталы азаматша, ақшасы көп азаматша етіп көрсетіңіз. Көбінесе психологтар, коуч-тренерлер визуализация деген қазіргі таңда осы визуализация жасау арқылы өз арманымызға, өз ойымыздағы арманға, немесе шетелге шығу болсын, осылайша қол жеткізуге болатыны туралы айтады. Сол дүкенде пачка-пачка ақша төлеп жатқанымызды, пакет-пакет брендовый киімдерді алып жатқанымызды дәлме-дәл елестету. Яғни біз елестету арқылы өз алдымызға келтіріп, ойымызға, миымызға сигнал жібереміз. Біздің ойлаған нәрсеміз шынайы өмірде және де өзіміздің өмірімізде қайталанады. Арзан, тек жеңілдігі бар заттарға құмарланбаңыз. Көп жерде магазин дүкендерде распродажа, акция деп қояды, 50% акция деп. Негізі сіз 50% үнемдемейсіз, керісінше 50% өз ақшаңызды құртасыз. Жеңілдікпен бір заттарға құмарланбау. Оны кедейлердің психологиясы дейді. Психология бедности. Жақсы сапалы зат сатып алуға қадам жасаңыз. Жағдайдың бетіне қарай бермей, өзіңіз үшін қымбат сөмкемен әмиян сатып алыңыз. Ол өте жақсы ақша шақырады. Әмияныңыз қаншалықты сапалы болса, оның ішіне ақша соншалықты көбірек келеді. Ал жыртылған әмияндарға ақша келе бермейді. Өйткені ақшаның үйі әмиян болғандықтан, әмиянды жайлы, әдемі болу шарт. Құдай әр адамның бақытты, бай, қуатты болғанын қалайды. Сол үшін әр қайсымызға ешкімге ұқсамайтын мықты бір қасиет берген. Соны тапсаңыз, бақытқа, байлыққа жол ашылады дей беріңіз. Әркімнің өзінің қолынан келетін мықты ісі болады. Сол мықты істі, мықты қабілетті сіз өзіңіз іске асыру арқылы ақша потогыңызды ашатын боласыз. Және де сол ұнатқан сүйікті ісіңіз арқылы сізге ақша келе бастайды. Және де байлыққа жол ашуға да көмектеседі. Жалақыңыздың кем дегенде 10%-ын жинаңыз. Кофе ішсеңіз де қымбат деген кофейнядан ішіп үйреніңіз. Өйткені жоғарыда айтылғандай, жақсы жерлерге, жақсы местоположениеға барсаңыз сізге байлық есігіңізді ашатын болады. Яғни байлыққа өз есігіңізді ашып, өміріңізге байлықты ендіре бастайсыз. Қазір бұл видеоны көріп отырсаңыз, қымбат дүниелерге, қымбат дүкендерге баруға, кішкене ұяламын, қысыламын дейтін болсаңыз, сіз әлі байлыққа дайын емессіз деген сөз. Сол бір энергетиканы сезіну керек. Байлық ақшаны шын қалап, оны қарсы алып алуға дайын адамдарға келеді. Кім ақшаны жақсы көреді, сол ақша өз адамын, өз иесін табады. Тек визуализация емес, әрекет керек. Еңбектеніңіз, сүйікті ісіңізді табыңыз, әрекетке берекет. Әрекетіңіздің жемісін көре бастайсыз. Бай болуға дайын болсаңыз, комментарийға «Мен баймын» деп жазып қойыңыз. Бай болуға сіздің алғашқы қадамыңыз болсын. Оқырмандар, видео пайдалы болса, өз туыстарыңызбен, достарыңызбен бөлсеңіздер болады. Төменге қандай видеоларды түсіремді қалайсыздар? Сіздерге қандай тақырыпта видеолар қызық? Соны жаза кетсеңіздер, келесі видеода түсіруге тырысамын. Сау болыңыздар.